Солтүстік Қазақстан облысының әкімі Ғауез Нұрмұхамбетов, Қазпошта акционерлік қоғамы басқарма төрайымы Әсел Жанасовамен кездесіп, облыстық әкімдік пен Қазпошта арасындағы ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Қазіргі таңда Қазпошта желілері облыстың 635 елді мекені, сонымен қатар 115 байланс бөлімшесі мен 27 жылжымалы бөлімшелерді қамтып отыр. Қазпоштаның облыстық филиалында мыңға жуық адам қызмет жасайды. Бұл құжат біздің бірлескен жұмысымызды нығайтуға және азаматтарымыздың өмір сүру сапасын жақсартуға бағытталған маңызды қадам. Алдағы уақытта ел дамуы жолындағы ортақ қызметіміз жемісті болады деп сенемін. Құжатта халықтың Қазпошта қызметін кеңінен пайдалануын қамтамасыз ету үшін одан әрі дамыту көзделген. Сонымен қатар шалғай елді мекендердің әрбір тұрғынына Қазпошта арқылы мемлекеттік және әлеуметтік қызметтерді қолжетімді ету, мемлекеттік қызметтерге қолжетімділігі, цифрлық сауаттылығын арттыру маңыздылығы айтылған. Мы готовы поддержать все виды. Біз әкімдіктермен тығыз жұмыс жасау қажет деп ойлаймыз. Қазпошта барлық қаржылық қызметтерді қолдауға дайын. Осы қызметті әрбір елді мекенге де жеткіземіз. Өйткені әр елді мекенде тек Қазпошта бар. Басқада банктер жоқ. Екінші, әлеуметтік осал топтағы адамдарға берілетін көмектерді біздің инструменттер арқылы алса, ол өте ыңғайлы болады. Осы бойынша әкімдіктер арасында бірлесіп жұмыс жасасақ. Қазіргі таңда республика бойынша Қазпоштаның 3000 бөлімшелерінде 20 мыңнан астам қызметкер жұмыс жасайды.